Үш күннен бері Армения халқы премьер-министрлерінің отставкаға кетуін талап етіп жатса да, Никол Пашинянның биліктен кететін түрі жоқ. Армения парламентіндегі оппозициялық фракция жетекшілері 12 қарашаға дейін Пашинянның орнын босатуын талап етіп ультиматум қойған еді. Депутаттар айтқаны орындалмаса, Пашинян мен оның саяси командасын биліктен шеттетуге барлық әрекетке баратын мәлімдеген. Осыдан кейін бүгінде Ереванда бірнеше мың адам премьер-министрдің отставкасын талап етіп, тағы да көшеге шықты. Полиция елдегі әскери жағдайды алға тартып, митинг өткізуге тыйым салынғанын айтып, көшеге жиналғандардың таратпақ болды. Шеруге шыққандардың арасынан 10-нан артық оппозиция басшылары ұсталған. Ал ұлттық қауіпсіздік қызметінің бұрынғы басшысы, Родина партиясының жетекшісі Артур Ванитсян жаппай тәртіпсіздікті ұйымдастырды деген күдікке ілінді. Армениядағы наразылық 13 қарашадан бері жалғасып келеді. Оппозиция Ресей, Әзербайжан, Армения, Таулы Қарабақтағы қақтығыстар тоқтату туралы бұған дейін қол қойған келісімді бұзуды талап етіп жатыр.